Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті жаңадан құрылған жергілікті және аумақтық мемлекеттік органдардың бірінші басшыларымен, персоналды басқару қызметінің өкілдерімен, әдеп жөніндегі уәкілдерімен кездесті. Мақсат – жұмыс барысында жиі кездесетін құқық бұзушылықтар мен кемшіліктердің алдын алу еді. Осы бір көрсеткіш бойынша жұмысын жүргіземіз, есебін аламыз. Айта кетейін, қарайлы арқарай байындайды, біз әдеп кеңестеген органымыз бар ғой, сол жерге шақыртып, егер де кімдікі кімді төмен болып тұрса, шақыртамыз. Тәсіптен болып атыр деп. Бізге агенттіктен түскен тапсырманың біреуі, әдеп кеңесте қазіргі таңда тек қананың бұзушылықты қарастырмайды. Елбасымыздың айтқаны бар ғой, салдар емес, себептерді анықтап, алғы шарттарын болса, оны жою керек дегендей. Сол себептен мезгіл-мезгіл сіздерге хат жолдап отырамыз. Соның ішінде шара қолданыңыз, мынандай мына қауіп жағдай болып жатыр, шара қолданып, соны жоққа шығаруға жолдарын тауып, бізге хабарлауларыңызды сұраймыз деп. Егер де сол кезде қолданбаса, сол кезде шақыртамыз. Неге деп? Адына таза ұсынымдылық деген сөз, бұл көрсеткіш өзінің ерекше орнын алып отыр, оған агенттің төрағасы мен әкімшіліктің басшысы мен арасында меморандумға жеке кіріп отыр. Ол не деген сөз? Ол қызметтен адам кетті деген сөз. Талай жағдайда біздің әріптестер айтады, өз арызын жазып кетсем мен не істеймін депті, иә өйтіп айтса да болады. Бірақ егер де ол жерде рахат болып тұрса, ол кете ме? Сол себептен өз еркін кетті ма, өз еркін кетпеді ма, біз сол адамдармен байланысып іс пікір ойын анықтаймыз. Ол да заңның реттелінген дүние. Кімде бұл жоғарылап баратса, онда сұрақ сіздерге туындайды. Тіпті мен енді жамандай айтпай жақсылығы жоқ, егер де орынды көп алып баратса, онда біз жауапкершілікке тарту бойынша тікелей агенттің тапсырмасы бойынша ол мәселені қарастыруға мәжбүр боламыз. Бүгінде қалада 721 лауазымды құрайтын 22 басқарма жұмыс жасайды. Бұдан бөлек орталық атқарушы мемлекеттік органдардың 1300-ге жуық штаты бар. Жұмыс барысында әлі де болса заңды білмейтін қызметкерлердің кездесетінін жасырмаған Еркеғали Әлімқұлов алдағы уақытта адами капитал сапасын арттыруда бірлесе жұмыс жасауға шақырды. Еліміздегі 3-ші мегаполисқа сай болу үшін кадрларды жасақтауда үлкен көңіл бөлетініміз бұл ең бірінші тазалық, ең бірінші ол біліктілік, тазалық. Сондықтан біз Әлеманты өзімізге біздің аппарат ең жақын күніне 10 рет хабарласатын мемлекеттік органымыз ол өздеріңіз. Сондықтан біз сіздерді бүгін осы өзіміздің ғимаратымызда көргенімізге өте қуаныштымын. Енді біздің жалпы оңтүстікте бір сондай бір мәселе бар, өте бір келеңсіз мәселе, ол кейбір жерлерде орын алып тұрады, ол сыбайлас жемқорлық мәселелері. Өкінішке орай бізде мына оңтүстік Қазақстан облысы кезінде елбасымыз өзінің кездесуінде айтты ғой, әлгі Шымкентте техничкаға дейін әлгі пара беріп қызметке тұрады деп. Біздің бастығы бағытымыздың, жұмысымыздағы бағытымыздың бірі осы басқармалар, осы әкімдіктер, олардың әлгі мемлекеттік кәсіпорындары, солардың барлығына біз әр басқарма қойып отырған талабымыз осы елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң бар. Ол заңды президентіміз қол қойған. Ол заңды әр тармағы, әр бабы бұзылғаны ол әрбір басы жауап беру керек. Сондықтан біз бұл мәселеге өте басшыларға, аудан әкімдеріне, басқарма басшыларына қатаң талап қойып отырмыз. Құрметті Әлия Мұнтайұлы, біз осы мәселе бойынша жүйелі шаралар қабылдап жатырмыз. Біздің мынау кадр жөніндегі комиссияға өздеріңіздің өкілдеріңіз келіп қатса, барлық кез келген айтылған кемшіліктерді жұмыс барысында басқа да в рабочем порядке, в системном порядке мы готовы это устранить. Мемлекеттік қызметтің сапасы әрбір қызметкердің әдебінен басталып, оның көрсеткен қызметіне байланысты. Осы ретте жиі кездесетін кемшіліктер аталып, сыбайластыққа жол берген азаматтардың аты аталды. Тәлімгерлер белгілі кезінде білікті талаптарымызды сақтамау, арнайы тексеру нәтижесін алмай сынақ мерзімін белгілеу,
оқыту жоспарына сәйкес оқуға жататын қызметшіні семинарларға жібермеу, жеке жұмыс жоспарын дұрыс түзбеу, мемлекет қызметшілерді ынталандыру деңгейін төмендету. Осы басты мәселе болып табылады мемлекет қызмет саласында. Бүгінде облыстағы мемлекеттік қызметшілердің сыбайлас жемқорлық, мемлекеттік қызмет саласындағы заңнаманың және қызметтік әдеп нормаларының бұзушылық әрекеттерінен туындайтын теріс қылықтары әлі де болса орындалуда. Мәселен, 2017 жылы әдеп жөніндегі кеңеспен 68 тәртіптік іс қаралды. Оның ішінде әдеп кодексінің талаптарының бұзылуы бойынша 40, мемлекеттік қызметшіге кір келтіретін теріс қылықтарды жасау деректері бойынша 28, лауазым иесінің тәртіптік ісі қаралды. Бекжан Дүйсенбай Қорғабасы ауданы Бөрежар ауыл округінің әкімі қызметін атқарған, оның қызметтік автокөлікпен масан күйде адам қаққаны ішкі істер органдарымен анықталған. Дүйсенбаевтың осы әрекеті әдеп жөніндегі кеңесіне қарап, нәтижесінде ол атқаратын лауазымнан босатылды. Ерлан Ашеров Кентау қалалық кәсіпкерлік және туризм бөлімінің басшысы қызметін атқарған, оның ішкі істер органдары қызметкерінің заңды талабын орындамағаны және оның көлікті масан күйде басқарғаны Кентау қалалық сотында қаралып, соттың қаулысымен ол кінәлі деп танылған. Нәтижесінде қызметінен бос айтылды. Ермехан Тоқымбай Күлбас ауданы Балықты ауылдық округінің әкімі, оның бөлігілігі туралы ауыл тұрғындары департаментке арызданған. Ермехан Тоқымбаевтың бөлігі мінезіне қатысты тәртіптік іс әдеп жөніндегі кеңесте қаралды. Әдеп жөніндегі кеңесте оның арыз жазған ауыл тұрғындарынан кешірім сұрап, алдағы уақытта жол бермейтінін айтып, уәде бергенімен оның бөлігі әрекеті мемлекеттік қызметшінің жасаған теріс қылығы болып танылғандықтан оған қатаң сөгіс түріндегі жазаға тартылған. Мақсат Зұлықпаров Мақтаарал ауданы Атакент кент әкімі, көшелерді тазалау жұмыстарына қайталап тендер өткізу, жеңімпаз болған мекемемен келісімшартқа тұру, жұмыстар толық атқарылғаннан кейін қаржы аудару қажеттігін біле тұра жемқорлық жасауға жағдай туғызған. Оның теріс қылық жасағаны әдеп жөніндегі кеңесте расталып, оған қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіптік жаза берілген. Байхан Акимов Ордабасы ауданының білім бөлімінің басшысы, білім бөлімінің кіріс құжаттарында тіркелмеген облыстық білім басқармасының хатының негізінде үміткерді конкурсқа қатыстырғаны және конкурстық комиссияның хаттамалық шешімінің заңдылығына баға берместен мектеп директоры лауазымына үміткерді жұмысқа қабылдау арқылы мемлекеттік қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылықты жасаған. Әдеп жөніндегі кеңесте Байхан Акимовтың тәртіптік ісі қаралып, оған қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіптік жаза қолданылған. Айта кетсек, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті мен ұлттық бюро қызметкерлері сыбайлас жемқорлықтың алдын алуды көздеген шараны алдағы уақытта да жалғастыратын болады. Рабиға Бақытжанқызы, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.